أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. Мәсәт сүресі Меккелік. Бұл сүре Ләхәб және Тәббәт деп аталады. Сүре Алла Тағаланың және елшісінің дұшпаны Әбу Ләхәптің құрдымға кетуі жайлы әңгімелейді. Әбу Ләхәб пайғамбарға қаскөй дұшпан болып алды. Барлық шаруасын қойып, Алла елшісінің оған Алланың игілігімен сәлемі болсын соңына түсіп, насихатына киілігіп, адамдарды иманнан қайтармақ боп тырысты. Сүре ақыретте оған лаулап жанған отқа оранатындығын уәде етуде. Әбу Ләхәппен бірге әйелі де азапталады. Әйеліне арнайы ауыр азап беріледі. Оның мойнына отты арқан салынып, тозаққа сүйретіледі. Бұл оны қорлау үшін. Сүренің түсу себебі Ибн Аббас радиаллаху анху риуаят етеді. Жақын ағайындарыңа ескерт аяты түскенде пайғамбар саллаллаху алейхи вассалям Сафа жотасына шығып, «Ей бәну фихр, ей бәну әди» деп Құрайш руына жар салды. Жұрт түгел жиналды. Келе алмағандары кісі жіберді. Жиналғандардың арасында немере ағасы Әбу Ләхәп та келді. Жұрт, не айтпағың бар деді. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалату вассалям, сендерге мына жотаның арғы жағында шабуылдайын деп тұрған жау бар десем, маған сенесіңдер ме деді. Олар, иә, сенен еш уақытта өтірік естіп көргеніміз жоқ десті. Сонда пайғамбар, оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, расында мен сендер үшін келетін қатты азапты алдын ала ескертуші ғанамын деді. Сонда Әбу Ләхәп, құрып кеткір Мұхаммед, бізді осы үшін жинадың ба деді. Сонда Алла Тағала, Әбу Ләхәптің екі қолы құрысын, құрыды да сүресін түсірді. Бірінші аятында Әбу Ләхәптің екі қолы құрысын, құрыды да дейді. Әуелгісі қарғыс болса, екіншісі оның расында да құрыйтындығын білдіретін ескерту. Тәпсіршілер қол деп айтқанымен адам тұтастай меңзеледі. Араб салтында бір нәрсе жайлы айтарда оның бөлшегін ғана, адамды айтпақ болғанда оның басы, мойны немесе қолын ғана айту әдеті бар. Әбу Ләхәптің есімі Абдул-Узза ибн Абдул-Муталиб. Әйелі Соқыр Умму Жамил, Әбу Суфьянның әпкесі. Бұл екеуі пайғамбарымызға оған Алланың игілігімен сәлемі болсын қатты дұшпандық жасаған. Ерлі зайыпты өздері жайлы аят түскенін естігенде Алла елшісіне келеді. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалям мешітте қағбаның жанында Әбу Бәкір екеуі бірге отырған еді. Әйелі қолына тас алып,
пайғамбарға оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, жақындап келгенде Алла тағала оның көзін байлап, әйел тек Әбу Бәкірді көріп тұрады. Әбу Бәкірге жолдасың маған тіл тигізіп жүргенін естідім. Оны көрсем, мына таспен аузынан ұрам деп кетіп қалды. Әбу Бәкір, уа Алла елшісі, қарасаңызшы, сізді көріп тұр емес пе дейді. Пайғамбар оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, мені көрген жоқ. Алла тағала оның көзін байлап қойды деп жауап берді. Құрайш пайғамбарымызға саллаллаху алейхи уассалам тіл тигізіп, Мұхаммед мақтаулы деудің орнына Музаммим, мазақ етілуші дейді. Ал пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, Алла тағала Құрайштың зиянын менен қалай бұрып алып кеткеніне таңғалмайсыңдар ма? Олар маған тіл тигізіп Музаммим дейді, ал мен Мұхаммедпін дейді. Екінші аятында оның малы да кәсібі де өзіне пайда бермеді дейді. Оған жинап берген мал дүниесі де атаға абыройы да түк пайда бермейді. Ибн Аббас, оны Алла рахметсін, кәсібі деген бала шағасы, себебі бала адамның кәсібі дейді. Риуаятта Алла елшісі саллаллаху алейхи уассалам өз жұртын иманға шақыра бастаған кезде Әбу Лахаб, бауырымның баласы шақырып жүрген нәрсе шын болып шықса, мен мал дүниемен бала шағамды құрбан етіп, азаптан жанымды аман алып қалам дейді. Сонда осы аят уахи етілді. Әл-Алуси, Әбу Лахабтың үш ұлы Отпа, Мұхтаб және Ұтайба бар еді. Мекке азат етілген күні алғашқы екі ұлы иман етті және Хунайн, Тайф жорықтарына қатысты. Ал Ұтайба иман етпеді. Ұтайбаның әйелі Алла елшісінің саллаллаху алейхи уассалам қызы Умму Күлсім еді. Ал әпкесі Руқия Отпаның әйелі болатын. Осы сүре түскен кезде Әбу Лахаб ұлдарына, сен екеуің Мұхаммедтің қыздарымен ажыраспасаңдар, маған харамсыңдар дейді. Олар әкесіне көніп ажырасып кетеді. Ұтайба әкесімен шамғаттанып бара жатып, мен Мұхаммедке барып оны қорлаймын деп, уа Мұхаммед, мен сенің сөздеріңе сенбеймін деп пайғамбарымыздың қарсы алдына түкіріп, Умму Күлсіммен сол арада ажырасады. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, ашуланып, Раббым, оған өзіңнің иттеріңнің бірін айдап сал деп дұға жасады. Осы сапарда бейбақты арыстан жарып тастаған еді. Ал үшінші аятта Алла тағала ол жақын арада жалындаған отқа кіреді дейді. Ал Әбу Лахабтың жағдайы Құран уәде еткендей болды. Бәдір шайқасынан кейін 7 күннен соң оба сияқты жұқпалы аурудан өлді. Ол 3 күн көмілмей жатып қалды. Саси бастаған соң масқара болудан қорқып, қазылған шұңқырға таяқпен итеріп тастап, отбасы үстін таспен көміп тастады. Келесі аятта Алла тағала әйелі отын көтеріп кіреді дейді. Оның соқыр әйелі Умму Жамил өсек тасып, адамдар арасына дұшпандық пен өшпенділік салумен әлек етті. Абу Сауд, ол бір бума тікен алып, түнделетіп зиянкеш жасау үшін пайғамбарымыздың жолына жайып тастайтын дейді. Алла тағала соңғы аятта оның мойнында есілген арқан болады дейді. Қиямет күні азапталу үшін мықты арқан мойнына салынады. Мұжахид темірден ноқта десе, Ибн Мусайяб
оның жауқардан өте бағалы алқасы болатын. Ол Лат және Узза мен ант етемін, мұны Мұхаммедке дұшпандық жолында жұмсаймын дейтін дейді.